Понтонный мост, әне Вершина магазин тұр, Тоғаз көшесі. Біз жолды жауып тастадық, Ахмер тұрғындары. Әкім тосып тұрмыз, не гаишниктер тұр, әкім келмей жатыр, орынбасарын жібереді, ЖКХ-дан біреу тұр, ешкім конкретно жауап бермейді. Кеше мына жерде бала өлді. Ал 3 ай бұрын тағы бір бала мүгедек болып қалды, например, әлі күнге сабаққа бара алмайды. Алдыңғы пешеход, ана жақта пешеходта былтыр 3 баланы қаққан. Жолдың бәрін жауып тастадық. Движение жоқ. Не ары емес, не бері емес. Коваленконы келіп тұр, толку жоқ.